Мына спортсмен балалар ғой. Жан жақтан келген балдар. Жан жақтан келген. Бәйшешекте демалып әрі жаттығып жатқан. Немереңіз ба? Немересі қасында. Спортсмен ба? Күреске? Үлкені екеуі бар. Папасы осы сияқты толықтар емес пе? Үлкені бар, бұл бар екеуі. Сол Ленгерде төрт жібектеп тоғайтып күреске қатысты. Өзіңіз құсап атқа құмар үшін жоқ па бұл үшін? Мұна құмар, үлкені құмар емес. Мұна құмар ма? Бұл аңа көкпарда шабандызын бәрін танылды. Аттарын біледі? Аттарын біледі. Сенде шабасын ба кейін? Иә. Тақаласа, көкпар шабасын ба? Атың кім? Нешінші оқисың? Алтыға өттім. Алтыға өттім. Сендеттен? Берден, не бір жаңа спортсмендер осы жерден саумалысып, қымысып, не бір жаңағы Илья Ильин, Дертамына, бокстан, неғаның бәрі осы жерден жаңа шығып жатыр. Қазақстанның бар жерінен келіп жатыр ғой. Не бір дәулері, батырларының бәрі. Мына шабандоздар келіп демалып жатыр. Оны Астанадан, мына жаңағы Қарағандыдан бір орыстар келіп демалып, сол бірінен бірі естіп, сол орыстар да жылда келіп, қазір үйінде жатып, звондап сұрап сәлем айтып жатыр. Қарағандыдан келіп, бір өлте үйге жете алмастан жаңағы қыздар апарып, шешесіне апарып беріп тұрды. Содан жаңа бір 4-5 күннен кейін жаңа шешесі өзі жүріп келді осы жаққа. Жүре алмай қалған ғой. Жүре алмай қалған. Сол кейін қайтарға дейін рахметін айтып, әлгі дейін хабарласып тұрамыз. Сол басқа жаңа орыстарға айтып, сол арқылы 40 орыстар келіп ішіп жатыр әзір. Әзір осы Бәйшешекте 40 жыл болды істеп жатқаныма. Баяғы бұл завод пресавтоматтың лагері болған бұл завод. Үлкен завод болады. Баяғы пресавтомат сен оны дейді. Пионер лагері болған. Мен соның лагері. Кейін сол бірден бір ауысып, сол спортқа қалды ғой қазір, спортсмендерге қалды. Спортсмендерге қай кезден бері? 13 жыл болды спортсмендерге өткеніне. Әйтпесе алдындағы Қозы Фрейлендеге бірден кеге, анаяққа, мынаяққа, әр жаққа ауысып, өтіп келіп осыларға қалды ғой. Өзіңіз осы жердікісіз ғой? Мен өзім осы жердікімін, туып өскен жерім осы жерде. Осы бір бөлікті? Ескі Шапаев дейді ме? Даша. Ескі Шапаев. Жас кезімізде көкпар шауып, неше жыл жаңағы жарыстарға барып, неғып жүргеніміз. Енді картегесін қойдық, мұна биемен айланысып, сол саума беріп, саума қымыз қылып отырмыз. Көкпарды қай кезден бастап тарттыңыз? Көкпарды мен жастайымнан тарттым. Жастайымнан тарттым. Даже оқуды 7-де тастап кеткенмін. Сол көкпар үшін? Көкпар үшін. Сөйтіп содан тастап, сол көкпармен айланысып, кейін сөйтіп кеттік қой сол. Аяқты сынды, қол сынды, сонда да құмар қоймаймыз. Аяқты сынды, лоқ дейін ұрып қалды. Көкпардан қандай жетістіктеріңіз бар ана? Біз союздың кезінде, біз Алматы еді ғой, сол Алматыға 3 жыл подряд жарысқа барғанмын. Қай кездерде? Қай жылы екен, есімде де. Қай жылдар барды күлшат? Сайды 3 жыл. Құлын әкеле беріңіз. Білмейміз. Әйтірма десем, құлын сауызды емейді болу. Ана біреу осындай, біреу қарап тұрады. Адамға жақын жануар екен ол, түсіне деген адам сен. Бүгінге бұл бауырға өте қатты емес. Союздың кезінде 74-ші жылы әрпайға кесел. Өзі азып бірақ. Сонда бір Тамара Ивановна деген рас бар. Сенің бауырың ауырады ма, бейін түсініш деді. Орысша айтқан. Сомал. Сомал іштейді. Жұмысқа кірісе беріңіз. Құру. Германия немістерді біліп алды. Қазір осы құрғақ сүтін шығарды. Қарашығы күн шығарды ба түрде? Құрғақ қарашығы шығарды. Германияда? Қарашығы шығарды ба түрде. Әй, жәні бар, сұңқар. Осында жетім құлында асырап бағып, сол бала, жас бала. Кейін өз оқуды бітіріп оқуға түсіп кетеді. Сонда
әкесі қайта-қайта сатам деп әкесі шамалы жүл бұрам ішіп қоятын адам екен. Оны бір жүлдесіне машина алады, бір жүлдесіне 5000 доллар алады. Көкпараттар да қымбат қой. Сол айтуын 70000 доллар. Көкпараты? Көкпараты. Қостанайдың жылқысы бар екен, анау золотист дейді. Мына қызылы бар ғой, золотист алтын сияқты. Үлкен бәйгелерге апарып жаңа салғанда сол аттың егесін, атын, қой жаңағы нарқын айтып тұрады жаңағы. Сонда же Қырғызстаннан 70000 долларға алып кеп, сол Қырғызстаннан алып кеп. Қырғызстаннан. Адам жоқ, сын дейтін біледі. Бұл әлде тіл жоқ болмаса бәрін біледі ғой. Аттан тіл жоқ. Құлап қалсам қашпай сұрай тоқтай кетмейді. Атта әкемде сыр айтылды жас кезімізде. Жас кезімізде топқардан қайтқан жаураймыз деп кішкене шығып қоямыз ғой. Сонда дейін жаңағы адассаң қар не аттың басын қой берсең өзі алып береді. Ат баптауды әлі тастамаған шығарсыз? Әлі осы жақында аяғы жарамай сойдым ғой, біз ат үзген емеспін. Мен жағасында жақында аламыз құда қаласа көкпардың атын. Ол сіз отырамайсыз ғой қыстың күні. Әлде де қатысасыз ба көкпарға? Жағы бар, тамаша көремін. Жас балдар болып көтерді ата әкеңіз бір басыңыз. Бір басып айлап. Құмар ғой, құмар ғой. Жастық шақтан қалған. Қарта сияқты нәрседен ғой. Алғаш көкпар шауып жүрген кезде түнде ертең көкпар бар деген күні е ұйқым келмейді, е тамақ батпайды. Көкпарға барып дап дала болып бір жеріңді ауыртып жақсы келесің, рахаттан ұйықтайсың ғой. Бірде қан атасың, бір жерің көмектесің, ауыртасың. Бойын келіп демірал ұйықтайсың. Көп тұтпайды. Енді онда емес әлдеген қартайдық, тамаша көреміз.